Қатысушылар көбінде қандай сұрақпен келеді, қандай сұрақ оларды мазалайды? Көпшілігінде, егер жастардың арасынан айтатын болсақ, қарым-қатынас, түсіне алмау, мысалға жауапсыз махаббат деп айтуға болады, я болмаса түсініксіз бір-бірін түсіне алмау жастардың, мысалға өзінің ары қарай бағыт-бағдарын таба алмаған жағдайда мысалға келіп жатады. Ал енді ересек отбасы арасындағы конфликтілер бар, келісе алмау, бір-бірін түсіне алмау, ол сұрақтар да бар. Енді ата-ана мен баланың арасында баланы түсіне алмау, баланың жаңағы ғаламторға тәуелділігі, одан кейін ересек адамдардың да осындай ойын құмарлыққа бейім болуы, әсіресе әйелдер арасында да осындай ойын құмарлыққа. Ойын құмар дегенде тек қана ойын ғана емес, ақша салу, мысалға мынау лотерея билеттері болмаса үздіксіз түрлі ойындарға өзінің бар табысын салып жіберіп, сондай. Бірақ соны біле тұра өзінің бір арылудың жолын іздеп жатады. Оның бір емі жоқ секілді, оны арнайы емдейтін орын жоқ секілді, солай өздерінің мәселесімен өздері сол шешім таба алмай жүрген кезде осындай психологтарға келеді.